Алма Аманжолова, дәстүрлі ән өнерін насихаттаушы, әнші. Менің анам Үсенова Сайлаухан, бірақта Сәуле дейді, Сәуле Үсенқызы. 1950 жылы Алматы облысы Үңгіртас ауылында дүниеге келген. Қарапайым отбасынан шыққан, нағашы әжем сауда саласымен айналысатын кісі болатын. Ал енді атам кәдімгі Ұлы Отан соғысына қатысып келген ардагер атамыз. Ертеректе әжемнен бұрын қайтыс болып кетті. Сондай қарапайым отбасынан шыққан жан анам өзі де сауда саласында жұмыс жасайды. Осы уақытқа дейін қазір зейнеткер. Сол Үңгіртас ауылында орта мектепті бітіріп, кейін сол Алматы облысы Ұзынағаш селосына жұмысқа тұрады. Сол жақта біраз қажырлы еңбек жасап, 1986 жылы біз Алматы қаласына көшіп келеміз. Енді қыз бала үшін ананың орны ерекше. Әрине енді ұл бала үшін де солай шығар, бірақ көбінесе ананың бойында қасиет көбінесе қызға дарыйды. Қыз өзі анасына қарап бой түзейді, анасының қылықтарын өзіне бойына сіңіріп өседі. Анам еңбекқор, одан кейін шынайы, өтірік айтпайтын. Сосын өнерді өте жақсы көреді. Кішкентайымнан өнерге баулаған осы анамның арқасы. Руы да өз төре болғаннан кейін әр елдің төресі бар, әр жердің төбесі бар деген сияқты бір төбе болып отырады. Сондай бәрі жақсы болғанды қалайды, болмаса керек емес деген сияқты мағынада. Сосын киім киген үлгісі де маған өте ұнайды. Қашанда сондай бір жақсы киініп жүрген жақсы көреді. Мына тұрған магазинге барғанның өзінде де моншақтарын тағып жүреді. Менде сондай қасиет жоқ екен. Мен ондай енді әртіс халық болғаннан кейін біз ондайдан кішкене шаршаймыз ғой. Өзін сол киім кию үлгісі маған қатты ұнайды. Тіпті баламен отырған кезде де маған күйеуімнің алдында олай жүрме, жақсы киініп жүр, майса сүріп, халат киіп жүрме деп сөйтіп тәрбие беріп жүреді. Маған сен ең бірінші қызсың, саған үйді таза ұстап үйрену керек, қайда жүрсең де таза болу керек, артынан бәрін жинастырып жүр. Мысалы тамақ ішіп болғаннан кейін жуа салам деген анамда жоқ. Тұрдың бітті жуда, басқа шаруаңды істей бер. Ыдыс аяқтың қалып қойғанын анам шыдамайды. Қазіргі келіннің өзінде де солай тәрбиелеп жатыр. Дастархан бетін жауып жүру керек, кір ыдысты жатарға қалдырмаңыздар деген бір сондай бір, қазір қарап тұрсам оның бәрі тәрбие екен. Одан кейін күйеуге тигеннен кейін әрине саяқ сылдырламай тұрмайды. Өзің өнер адам болғаннан кейін бізде күйеуіміз екеуміз арасында анамына болып қалған кезде әрине бірінші мен анама звондайтынмын. Сен қосылдың, маған ондай әңгіме айтпа. Келетін болсаң, жұбайың мен кел үйге. Ал олай жалғыз келме маған үйге. Содан кейін сізге үйде болғанның бәрін маған айту парыз емес қызым деп айтатын. Күйеуің арасындағы болған әңгімені тіпті екеуің ғана шешкендерің дұрыс. Үлкен кісілерге жар салып, біздің де жүрегімізді ауыртып, кейін сіздер бәрібір бізді қазір тыңдамайсыздар деген бір ақыл айтатын. Ол отбасы ол өздерінің отандарын, сендер өздерің қосылдыңдар, шештіңдер бірге боламыз деп, қайғыда да қуанышта да. Сондықтан да сен әйел адамсың, бәрін ерің не айтады, соны орындауын керексің. Еріне айтпай маған келме деп айтатын. Мен бүгін тіпті сен рұқсат сұрап кетуің керексің деп айтатын. Мен бүгін анама баратын едім. Ертеңгі күнде сен мен үйімде отырған кезде ол келіп қалса ұят болып қаламыз екеміз, күнде көрісіп жүрген адам сияқты болып қаламыз деп сөйтіп ақыл айтатын. Қарап тұрсам оның бәрі тәрбие. Ертең менің де қызым бар, мен де қызыма солай айтамын.
Ал енді ажырасу менімше сол көбінесе қазір аналар өзінің қызының сөзін сөйлегендіктен қазір ажырасу көп. Қойшы сол баланы, неге тидің соған, неге ол саған сөйтіп айтады, олай болмау керек қой деп, оның анасына хабарласып, сондай бір керек емес жанжал туғызып, кішкентай нәрсені ұшықтырып, бүйректен сирақ шығарып жүретін қазір отбасы өте көп. Менімше, мынау екі бала, кішкентай бала мысалы ұрсып қалған кезде қазір ата-аналары да бірге ұрсып жатады. Мен есімде кішкентай кезімізде біз не істемедік балаға бала бол, бір-біріміздің көзімізді шығарып жібере сақтайтынбыз. Сол кезде менің тегі шешем келіп, оның шешесімен ұрсатын бір есімде жоқ екен. Өзіміз ұрсамыз, өзіміз татуласамыз, әйтеуір солай адам болып кеттік. Қазір тіпті сотқа береді, ол кішкене араға түсіп ұшықтырып жібереді барлығын. Менімше ол дұрыс емес. Араласатын кез болады әрине, егер де ол енді соншалықты бір мысалы қол көтеріп жатса өзінің әйеліне, ол кезде енді мүмкін сол соны бүткіл сол туған туысқандармен шешетін араққа салынып жатса мысалы кішкентей балалардың тәрбиесіне кер әсерін тигізіп жатқан нәрселер болса, меніңше ол әулетімен шешетіндей дүние. Ал енді андай майда шүйде ұрсып қалуды меніңше ризайтылар өздері тыныш қана шешіп, ешкімге айтпай үйден шығармау керек. Әсіресе әке-шешенің жүрегін ауыртпау керек деп ойлаймын. Тек қана жақсылығыңды айтып, жақсы болғаныңды көргенді қалайды әке-шеше. Сондықтан да ақылы бар әйел адам меніңше шешесінің жүрегін ауыртпауға тырысады. Керісінше жаман болып жатса да, мама жақсы бәрі, жарасып кетеміз әлі, бәрі жақсы деп меніңше солай жыл жауап қою керек. Ал ер адаммен өзің жеке сөйлесуің керексің. Сол сияқты менің анамның тәрбиесі солай болатын. Сен маған жалғыз келме, және күйеуің араларындағы болған майда шүйдең мені маған да басқа да енеңе де айтушы болма. Сол соның арқасында қазір енді балалы шағалы болып еріміздің қабағына қарап енді бір-бірімізге сеніп отырғанбыз. Аллаға шүкір. Адам болып жаралғаннан кейін, бірінші Алла, одан кейін себепкер әкешіше ғой дүниеге келген. Сондықтан да мен әкем туралы айтпасам тағы да болмайды. Әкем Аманжолов Тұрсынбай Демесінұлы, Қызылорда өңірінің тумасы. Мамам, анам сол Қызылорданың келіні болып, Қызылорда қаласына барып түскен. Сол жақта кәдімгі біраз жылдар келін қызметін атқарған. Бірақ та үш бірдей кішкентай періштелері балалар шетней берген соң Алматы қаласына қайтадан келеді. Ол шақта емделіп, қаралу керек шығар деп. Ол шақта да бір перзенттері мен алдында тағы да шетнеп кетеді. Анамның тағы да бір қасиеті, мені әкесіз өсірсе де әкемді ешқашан маған жамандаған емес. Әкең жоқ дейтін болды. Әкең жоқ дегенге мен әкем тіпті өдінелік болып кеткен шығар деп ойлағам. Мамам, анама бұл тақырып ұнамайтынын сезіп, мен көп қозғамайтынды. Ешкімнен кем емес өсіріп, ішкенім алында, ішпегенім артында, ең бірінші жақсы көліктерді өзім кием, сондықтан да енді мамамның көңіліне кірбін салмайын деп, мен ол әңгімені қозғамайтын. Ал енді өмір ғой, енді қазір қарап тұрсам, мен мүмкін ешкімнің кінәсі де жоқ шығар. Балаңның қайта-қайта шетінеп кетуі оңай емес қой, енді қазір әкемді түсінем. Талай енді шынымен ғой, мені де мүмкін туғанда қайтып өліп қалса, шынымен мен әлде балам жоқ деп ойланған болар. Содан мен туғаннан кейін қайта-қайта жылай береді кем, ауыра береді кем, сол енді бұл да енді шетінейтін шығар деп өзінің еліне қайтып, ол жақта жаңадан келіншек алып, балалы шағалы болып кетіпті. Мен енді ол кісіні жоқ деп ойладым шынымен. Менде әке жоқ, бұл дүниеде жоқ деп ойладым, сөйтіп өстім. Бірақ әкесі бар, ұл-қыздарға қызығып өстім. Жалпы ол баланың психологиясына кері әсер етеді. Әке-шешенің екеуі де болу керек баланың тәрбиесінде.
әкесіне жақын қыздарды әкесіне жақын болып өскен қыздарды көрген кезде мен таң қалатынмын. Әкенің мейірімі қандай болады екен? Әке деген қалай жақсы көреді ол баланы деп мен сондай түсінбеушілікпен қарайтынмын. Әкем, әкем деп осы әкесін мектептен алып кетіп, машинасына отырғызып, бетінен сүйіп, арқасынан мінгізіп жүрген әкелерді көрген кезде бір жағынан қызығатын, бір жағынан түсінбейтін. Қалай ол, қандай екен әкенің махаббаты деп. Сондықтан да қазір де өзімнің балаларымның әкесі де шешесі де болғанын қалаймын. Қандай да жағдайда болғанда әкенің рөлі өзінше бір төбе. Ол әкесі өсірген анаға да оның да өмірі оңай емес, бұл да психологиясына әсер етеді, ол бала тәрбиесіне де әсер етеді. Әкеме келетін болса қазір Қызылордада өнерге қатысы жоқ, бірақ та қазір қатысы жоқ, ал кезінде мен мысалы ауылға барсам, сен Тұрсынбайдың қызысың ғой дейді. Тұрсынбайды қайдан білесіз деген кезде, ой ол біздің тойымызды дүркіретіп өткізіп берген дейді. Ол кезде енді тамада асаба қазіргідей емес қой. Бірақ та сол кезде ол кез келген отырысты жайнатып, қолына домбырасын алып, домбырады да шебер ойнаған екен. Кейін ойнамай кеткеннен кейін қазір қол жүрмей қалған. Бірақ та маған бойыма әншілік қасиет осы әкемнен дарыған. Имандылық деген ол менімше тазалықтан басталады. Әсіресе әйел адамға. Менімше тазалық жоқ жерде ешқандай намаз да оқылмайды, Құран да оқылмайды. Сондықтан бәрі тазалықтан басталады. Менің нағашы әжем ауылда тұрса да есігінің алды мен іші мұнтаздай таза болатын. Ол кезде тазалықты ұстау қазіргідей оңай емес. Мал жаны бар адамға тіпті қиын. Ол кісінің де ері ерте қайтыс болып, бәріне өзі қарайтын. Сол кезде енді қазір таң қалып отырмын, бәріне қалай үлгерген екен деп. Бірде мені күбірлеп айтып отыратын ол кезде кішкентайым білмеймін ғой. Қазір ойлаймын, ол мүмкін Құран бекен, әлде біздің амандығымызды тілеп отырады мекен. Қазір де өзіміздің сал жатырда күбірлейміз ғой. Білетін сүрелерімізді айтамыз. Аллаға аман есен осы күнімізді аяқтағанымыз үшін ертең аман есен оянатынымызды бәрін Алладан сұраймыз ғой. Соны сол кезде біз көретінбіз. Әжемнен көретін көбінесе. Осы самаурыны қайнап тұратын, өзі кесені өсі, кесені түбінде қанты еріп, өстіп бір өзі бүйтіп кесесін бүйтіп шайқап отырып, Алла осы күніне, осы көрсеткен күніне тәубе шүкір деп отырады. Анама бір күн, екі күн қоңырау шалмасам, мен бір парызымды, міндетімді атқармаған сияқты боламын. Сонда хабарласпаған өзінде де бауырымнан біліп тұрамын, анамыз қалай деп. Қыз бала болғаннан кейін, жат жұрттық болғаннан кейін енді әрине, және өзімнің жолдасыма айтып отырамын. Менің қоңырау шалғаным бөлек те, сенің қоңырау шалғаның бөлек, сен оның баласысың, мен келінімін. Сен хабарласып тұр деп айтып тұрамын. Өзің денсаулығын сарп етеді. Ал енді әрине дүкендерге барған кезде үлкен кісілерге бір арналған киімдер көрсе алсам, ой анама қалай қуанып қалар ем деп ойлайсың әрине. Менімше балаңа қалай қарасаң анаңа да солай қарау керек. Кішкентай болса да зат болса да алып қуантып, оның көңілінен біраз уақытқан шықпай жүреді ғой сол. Мен балам кеп маған осындай сыйлап кетті. Тіпті жай барғанның өзінде де бір тәтті тағам алып барсаң да қуанып қалады. Меніңше сол енді әкешінің қадірін бір кезінде білу керек. Әке-шешесі жоқтарға қарап тәубе деймін енді. Анам ұзағырақ жасаса екен деп отырамын. Енді қазір есейген кезде әкемді 20 жасқа толған кезде арнайы барып көрдім Қызылордаға. Бауырларымды көрдім.